Шағала шипажайында ашылған провизорлық орталықтан ем алып, қатарға қосылғандар саны артып жатыр. Екі өкпесі ұрып, дем жетпей түскен науқастардың көбі жазылып шықты. Ал бірер күнде отбасымен қайта қауышуды ойлап отырған ақтөбеліктердің дәрігерлерге алғысы шексіз. Провизорлық орталықтың қазіргі жұмысы бұрынғыға қарағанда қалыпқа түскен. Толырақ тілшіміз айтады. Құдайға шүкір, жақсымын қазір енді. Осы мына ақ халаттылардың еңбектерінің арқасында. Қала тұрғыны Қарлығаш Нижанова әңгімесін дәрігерлерге алғыс айтудан бастады. Осыдан үш күн бұрын қатты ауырып, жедел жәрдем көмегімен емдеу орнына жеткен, екі өкпесіне қабынған науқастың жағдайы бүгін әлде қайта жақсы. Мына Тоқаевтың айтқан бір сөздері бар. Қазір мылтық сымайдан деген, осы мылтық сымайданның алдыңғы шебінде жүрген осы ақ халатты адамдар, абзал жандар. Тек қана врачтар емес, үлкен дәрігерлер емес, санитарка, медсестралар, ана пол жуып, мына тамақ пісіретінге дейін түнімен жүретін, үстінде киімдерін көріп отырсыздар ғой, етігін де шешпейді, үстіндегі ана халат, ана маскалат дейді ма, соны да шешпейді. Вот сол адамдардың өмірге, кәдімгі өмір мен өлімнің арасында жүр қазір. Еңбектері дейтін Алладан қайтсын, бәріне де алда ғана семьялары, балдары, нелері күтіп отыр ғой, солардың қасында әр уақытта аман жүрсін. Шағала шипажайындағы провизорлық орталықта жағдай тұрақты. Бас дәрігер жұмыс ырғағының қалыпты жүріп жатқанын айтты. Қазіргі күнде 123 науқас жатыр. Енді осы шілде айының басынан бастап қазіргі күнмен салыстырғанда қазір аурулардың саны қысқарды. Егер айдың басында күніне 100-ден астам адам түсетін болса, қазір 15-20 адам түседі. Қазіргі күнде дәрі-дәрмек барлығымен толық жабдықталып, көмек көрсетіп отыр. Бүгінде ауруханадан күніге 20-25 адам емделіп шығады. Ауырғандар саны уақыт өткен сайын азайып келе жатқанын ескерсек, бұл жақсы нәтиже. Дархан Мектепбай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.